әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Сіздер берекелі шаңырақ бағдарламасын көріп отырсыздар. Алматы облысы Іле ауданы Қарауы елді мекені. Бір қызығы осы Қарауыдың қара молдасы атанған қарыйы үлкен Омарбек деген ақсақал өткен өмірден сол кісінің атына берілген орталық мешіт осы. Және бір қызығы осы орталық мешіттің имамы Омарбек ақсақалдың ұлы 80 жастағы қария Іле ауданының құрметті азаматы Омарбек ұлы Сүлеймен атамызбен танысатын боламыз. Берекелі шаңырақпен бірге болып арнамызға уақыт арнаңыз ағайын. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ата қалайсыз? Ассаламу алейкум, рахметулла. Жақсы, Құдай деп, Алланың берген қуатында жүріп жатырмыз. Иә, рахмет. Ата, біз көптен бері хабарласып жүрген Қажымхан деген ұлыңыз бұл ғой. Оо. Асыларына да. Қай жақтан келдіңдер? Асыларына телефон алып, берекелі шаңырақ бағдарламасын мен. Ой, рахмет. Мынау Қарауыда сіздей ақшапанды ақсақал бар деп іздеп келдік аға. Көп рахмет, елеп ескеріп келгендерің айналайын. Алланың нұры жаусын сіздерге. Бақытты болыңыздар, жастарыңыз ұзақ болсын, ел басымыз аман болсын, дін басымыз аман болсын. Кәрі жасымызға Құдай тауфиқ беріп, тілімізге, дінімізге мықты ел болайық. Әдеп батамен қарсы алдыңызға, әмин, тілегіңіз қабыл болсын. Енді осындай елдің ақсақалы өз үйінде емес, Алланың үйінде отырғаны қандай қуанышты. Ой, жақсы. Мешіттеріңізде тамаша екен. Бұл менің әкем осы Қарауыда 30 жыл имам болған. Мешітсіз имам болған. Ол кісі 1990 жылы қайтыс болды. 91 жылдан барсам, сол кісі мен дәріс алғам. Сен енді әкең орнына бол деп, мені имам қылып сайлады. Содан бері әлі істеп жатырмын. Жүр енді мешітімді мына көрсетейін саған. Әкемнің атына қойған мешіт. Жүргізді. Ой, бәрекелді. Төртінші басталды 2006 жылда бітті, ашылды. Міне содан бері қарай мен жамағатыңызда келіп жатырмын. Иә, істеп жатырмыз енді. Біздің жамағаттарымыз. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңызға келіңдер жігіттер. Келіңдер. Мешіттің сәні жамағаттарыңыз. Халғалай жақсы ма? Ілім берді, білім берді, денсаулық берді. Сен менен сұра деді. Ей, менің пенделерім, сендер мені еске алсаң, сендерді мен еске алам деді. Сондықтан Алланы еске алсақ, Аллаға құлшылықты етсек, алшыдан өмір сұрасақ, Алладан денсаулық сұрасақ, Алладан жар сұрасақ, ұл қыз сұрасақ, денсаулық сұрасақ, бәрін Алла Тағала береді. Қазақта мақал бар ғой, балаға жылама емшек бермейді деген. Біз енді Құдай деп аузымызбен айтқанымызбен амал істемесек, кінәлі мұсылман болып қаламыз. Сондықтан 18 мың әлемде жаратқан Раббым Алла, біздің қандай кінәміз болса да кешірем деді. Үй осы ма? Үй осы. Міне, шағын ғана мешіттен шартарапқа ақыл айтқан, ақыл жайған керемет ақсақалдың шаңырағына да келіп жеттік. Бірге танысайық. Ассаламу алейкум, орталарыңыз болсын. Менің мінекей қатар құрбым, туыстарым, бауырларым, құдаларым, балаларым, немере шөберелерім, құдағиларым, келіндерім, қыздарым,
Мына осының барлығы. Апамызға сақ. Апаң мына мына осы Құдайға шүкір Аллаға осындай ұрпақ көріп, мәңгісіп 52 жыл өмір сүріп мінекей Небере шөберін бала шағын қызын көріп жатырмыз енді. О, бәрекет. Бәрлеріңізге тілейтінім осы жақсылық. Барларыңда бақытым. Бәр 67 кемір шал боп өмір сүріп, Небере шөберін қызын көріп Алла нәсіп етсін. Әй, әй. Ал енді қымбатты қонақтар үйге келдіңіздер. Үйге келіп, бастап. А, бисмилла. Қадамдарыңызға нұр жолсын, жүргіздер. Ата Аллаға шүкір, берекенің исі алыстан шығып, осы дәм түз бұйырған шығар, сіздің де шаңырағыңыздан табылдық. Енді ел сыйлайтын, бүкіл аудан сыйлайтын, құрметті азамат, елге сыйлы ақсақал деп жатыр. Жалпы осы дәреже, жалпы имамдық қалай бұйырды сізге? Менің арғаса, үш азадан берге келе жатыр бұл. Қаңлыбай деген атамыздан басталып Жұмабек. Жұмабек деген кісі, ен Қаңлыбай атамызды көрмедім. Жұмабек деген кісі, осы кісілер біледі. Білімде дін жағынан сауатты. Ол кісі де 60 жасында кейінші имам болып дүниеден қайтты. Оның кейін орнын басқаным менің әкем, 30 жасынан имам болып Қытайда. Ол жақта 20 жыл, бұл жаққа 29-шы жылы содан 90 жылға сен имам болды. Әрен, сол кезде бізді ожақта төртін медірі соқытқан мені, әкем. Келі сағаны кейін мұра қой бақтым, 40 жыл. 90 жыл әкем болып, 91 жылы ел болып, халық болып, сен дүкен ақсақал имамның баласының, сен бұрын діні оқыған оқызың, ожақта халықтың бар дінден айрылып қаған. Құран танымайды, ілім білмейді, молда бол. Меккеге де барды дейді сізді. Астана десе Астана, ұзақ сапарға шыға береді, емін еркін дейді. Мына күндіз-түні мешіттен табылады дейді. Осындай күш-қуатты қайдан аласыз? Енді бұл ойлайын, мені Құдайым берген қуаты қойды. Мен жаңа айттым ғой, спорттан жүгіру, күреспен ғана айналдым. Оның ғой көк бар. Оған атқа мініп той бақтым. Аттың үстіне түспей, оның өзі спорт екен. Бірақ соның қасиетімен, енді күні күнге шейін Алланың беріп жатқан маған қуат, неғымет. Оған мың бір рет шүкірлік айтам. Қажыға да барып келдім, Алла қабыл. Қытайға талай рет бардым. Анау көрмеген жерлерін көріп келдім. Астанаға аяғасынан бара қалды нәсіп еді. Жаңадан Астана құрып жатқан оның үш рет бар. Бір Алла өзі айдап тұрады нәсібі. Мен бұл Алланың өзін берген нәсібесі қойды ойлаймын. Мен ойламаған жерден барып қалам. Бірақ жамарым біз әйел алғаны кейін екі қыз, үш ұлы болдым. Бәрі оқыды, бәрі ұлым да, қызым да балалы шағалы. Бәрі оқыған, білім алған. Немерелер өсіп жатыр. Немерелер өсіп жатыр. Алла енді ісіңізді де, күшіңізді де бізге нәсіп етсін енді. Сіздің жасыңызды берсін. Енді біз бала кезімізден сау келдім. Мен енді сол 90 жыл, 91 әкемен әуелдерді айтқанам, намаз бастадым. Оразам ұстадым. Сол күні күнге шейін, мына кісілер біледі ғой. Ол қандай ыстық болсын, соған қарамайды. Енді, яғни осында күш-қуатыңызға себептің бірі ол намаз бен тазалық болды. Ата Алла разы болсын. Қазақта бір жақсы сөз бар ғой, бір досың болады қораңнан малың кеткенше, бір дос болады кеудеңнен жаның кеткенше деп. Міне күйеу жолдасыңыз, досыңыз, талай жыл қасыңызда болған. Осы кісі достарының ең артығы деп ел баға беріп жүрген Бейсенғали ағамыздан сұрайық. Ата, жалпы дос ретінде қарым қатынастарыңызды қандай сөздермен бір әдемі бейнелейтін едіңіз? Енді өзім айтқандай, бір дос бар қараңға малың кеткенше деген, жаның кеткенше деп атырмыз. Мен ойлайым, біздің арамыздағы достық қатынасымыз сол жаңағы жаның кеткенше дегенге барып саятын сияқты.
Өнегөл отбасы деген басқа бір өздерді естіп ататынбыз. Мына біздің дәл осы біздің қарайда жаңа осы ауылда соның ішінде Сүкенің жаңағы үйін таңдап алғандықтарына мен көп ризамын. Біз қуаныштымыз. Өйткені ауылымызда жаңағы сондай үлгілі семья болды. Осы ауылды өркендететін де осы ететінің барлығы семьядан шығады ғой жаңағы. Отбасынан шығады. Сол отбасы осы біздің ауылымызға, осы Сүкенің жаңағы отбасы өнеге тәрбие болады деп мен сенемін. Бәрекелді. Лайым солай болсын. Енді сөзіп айтсақ айта береміз. Бірақ енді Алла разы болсын ата. Әлімжан ата, сіз інісі әрі бауырысыз қанша жыл қасында жүрдіңіз атаның. Енді бұл кісінің біз білмейтін тұстары, қасиеттері бар ма? Сіз айтып отырыңызшы. Енді әрине бұл кісінің ел сыйлайтын, ел қадірлейтін, ел үйренетін жерлері көп. Себебі бұл кісі осы жерге келгеннен кейін 26 жыл осы имамдықпен келе жатыр. Осы жердегі қадықты, осы мына ислам жолын ұйыстыру жөнінде, үгіт насихат жөнінде ерінбей, жалықпай тер төкті. Соның нәтижесінде әзір бір қанша мешіттерден тауба біздің мешіттің жамағаты мол. Жастар күн-күнге молаюда. Енді мен енді соларды осы үсінің, сол уағыз айтуының, мына тіл байлығының бүгісі сөйлегенін заңды да, дінді де қосып сөйлейді. Соның арқасы шыға деп түсінемін. Соның арқасында мына егемендігіміздің 25 жылдық медалін алды, халыққа сыйлы болып Оғызат еңбек ері болып, оның медалін алды. Бұлары сіздердің енді сол негізі анау арғы жағында бір өздерінде бір тума қабілет, осындай бір сөз елге өтетін бір өнер бар деп түсінемін. Сонымен осы бір жерге барсақ та өлім жітім болсын, той төкім болсын, осы кісілермен бірге жүріп, бірге тұрып, осы өнерден нәр алдық дегендей. Күні бүгінгі шейін осындай бір дастархан басында келе жатырмыз. Осы ақсақалдар боп кейде мәселе шешесіздер ма? Ақсақалдар боп кейбір мәселелерді ортаға қоямыз енді. Ой, осы мына дін турасында, өнеген осы нәзір құзып турасында, осы әзіргі аспа төп турасында енді айтылады. Осындай нәрселер айтылады енді, мынау сұрап болады. Мәселен енді кейбіреулер әлі жетпей, анау алдыңғы әлділерге жетемін деп шашылады. Кредит алады, қарызданады, сол сияқты нәрселерге ақсақалдық жасаймыз. Ой, шамаңа қара. Ол бүгін емес, ертең емес, келесі жыл жасасаң да болады, шамаңа қара. Шамаңа қара деген нәрселер айтылады енді халықтың ішінде. Яғни ел арасындағы. Ел арасында айтылады, осындай дастарханда айтылады. Кейбіреулеріне жекелейді айтылады. Ей, сен шамаңа қара енді, анақай, манақай әңгімелер болады енді. Намаз оқы, ораза ұста енді бұрын мына егемендігіміз келгеннен бері қаратай. Қандай болдық, бұрын қалай едік. Сендер енді осы мына үлкендерің, мына біз үлкенбіз енді. Осы ұрпаққа тәрбиені жақсыдаңдар. Мына ұрпақтар осы мына дінді ұқсын, тілді ұқсын, құрып әдетті ұқсын. Егер осылар осымен кете берсе не болады? Мен қазақпын деп жүрегімде жол табыла ма кейін? Табылмайды. Деген нәрселерден айтысып отырамыз. Енді бұл кісі ақ көңіл өзі. Аңқылдаған барын аямайтұғын, кімге болса соған ақылын айтып жүретін бір адам. Мынаның баласының мынандай қылығай деген әңгіме жоқ. Осы Сүкенің балаларындай болсаңдар болды. Діндесе дінде бар, кісі сыйласа кісі сыйлағанда бар. Осыдан тәлім алыңдар, үлгі алыңдар дегенді айтылып отырады. Естіп қаламыз. Ал енді бұл үйдегі мына бізге қарындас келеді ана. Ол кісінің тәрбиесі бұл кісінің тәрбиесінен кейде асып кетеді әуелі. Мақтап қояды. Семья тәрбиесі деген, ана қыздарды тәрбиелеу деген, келіндерді тәрбиелеу деген, енді ол кісі. Енді айтамыз өзіміз де кемпірлерімізге айтамыз, әні күлжан құсап айтсаңыз. Сендерде жүрек жоқ. Жүрек бар адамдай айт, ананы батырып-батырып айтсаңдар есінде қалады. Құрын сипай берсең, сипай берсең, бер жақ әдемі, ар жақ оның не болып жатыр?
деп үлгі қылып отырамыз. Осындай жайттарымыз бар енді. Енді жиіп айтқанда енді бұл үсінім сол қосағы мен қосағы және де жасай берсін. Бала шағалардың қызығын көре берсін, ол елдің серкесі болып жүре берсін. Дейміз енді. Рахмет атаң, разы болсын. Басқасын қайдам, Әлімжан атам сізді мақтап жатыр. Оғысы бауыр қоймаған. Иә, туысқан енді. Келіндеріне жақсы қарайды. Көрген қызының тәрбиесі бір керемет деп. Енді шынымен де осы келіндер тәрбиелеу жолында не істейсіз сонда? Қандай? Тәрбиелік жолында не істейді дейсің енді. Өзімнің баяғыдағы жас кезімде келін болып түскендерімді тәрбиемді үйретемін. Мен тәрбиені әке-шешемнен үйрендім. Әжемнен үйрендім. Әжемнің қолында көп болдым. Өзім туған анамнан үйрендім, өдөнген әжемнен үйрендім. Сол әжемнен үйренген қылықтарымды келіп бұл жаққа келіп, келін болып түскеннен кейін үлкенді сыйла, кішіні құрметте. Сен бұл бір есіктен кеттің, енді екінші есіктің келінісің, сол ауылдың адамысың деп құлаққа құйғаннан кейін сол құйған әңгімені енді бұл жаққа келіп жасадық қой енді. Енді үйтіп айтатын, енелер бар, бірақ жасай бермейтін келіндер көп қой. Сіз қалай жасадыңыз? Жасай бермейтін келіндер бар ғой енді, келіндердің де келіндері бар. Жасайтыны жасады, жасамайтыны жасамай да кетті енді. Енді қайсы бірін айта береміз оның енді. Содан енді менің енді мына үш келінім бар. Үлкен келдім бүгін жұмыста болып келе алмай қалды. Ол бір 5 жыл келін болып түсіп, 5 жыл тұрды, 5 жыл тұрғаннан кейін бөлініп, бөлек шығып ойбай жұмыс жасаймыз деді. Ырқына жібердім. Не қылайын оны? 5 жыл тәрбиемді үйреттім, үйренгенше үйренді. Үйренбеген өзі білер. Бір семья өзінше бөлініп шықты, балалы шағалы болды. Одан кейін екінші келінді алып 15 жыл ұстадым қолымда. Ол ел мұғалім міне. Жаңағы осы шай құйып жүрген, шапқылап жүрген келін сол. Немерелеріңіз қалай өсіп жатыр ма? Алды. Немерелер өсті, немеренің алдым, биыл үйлендірдім қыз еді. Ортаншы баламның қызын биыл үйлендіріп, өзім балам менен келінім есе бермей, бірінші баққан немерем, өз немеренің алды, жиірмекке келген. Оны оқыттық мына шал екеуміз. Оқытып, тоқытып, балаларға енді сендерге салмақ салмайық, біз тапқанымыздан осыған жарымдап болса да беріп, оқытайық. Деп оқытып, о баламызды тәрбиелеп, оқуын бітіртіп, дипломын алып, биыл апрельде тұрмысқа шығамын деді. Апа, сіз 19 жаста тұрмыс құрдыңыз. Иә. Осылай бір ерте тұрмыс құрудың пайдасы қалай екен? Енді ерте тұрмыс құрудың пайдасы, жасырақ кезінде көп анапынанды көп ойламайсың, сол келесі алып, сол үйдің тәрбиесіне қарай көше бересің. Ауылдың тәрбиесіне, үйдің тәрбиесіне, мынаны істесем әйбет болады екен, жақсы болады екен ғой. Мынаны істесем дұрыс болады екен ғой, мынаны істесем бұрыс болады екен ғой деп, ертерек соны есіңе алады екенсің. Енді кішкене одан көресе екпесе, ой оларды не қыламын деп қолмен қағып тастап, өзімді өзім білемін. Байды өзім билеймін, өзім төстеймін деп кеткен келіндерді көп қой осы күнде. Яғни ерте кеткен дұрыс қой. Яғни ертерек кеткен жақсы. Ертерек кеткен кішкене азырақ бізден тәрбие алғаннан кейін сразу барып екіншінің тәрбиесіне кіріп кетеді. Ал ана өзінше жүріп қалса, жақсыны көріп, жаманды көріп, әрбір селтеңдеп оқып, жүріп кетіп, киноға баратын едім мен, бәлен жаққа баратын едім, түгіні қыдыратын едім, шетелге баратын едім деп. Көп жүріктер сөйтіп шетел-шетел деп жүріп, қазір жастардың барлығы қартайып кетті мінекей. Немерелеріңізге қалай тәрбие беріп жатырсыз? Не үйретіп жатырсыз? Не үйретемін немерелеріме? Жақсы болыңдар, жақсы оқыңдар, жақсы оқу бітіріңдер, тілді алыңдар, үлкеннің тәрбиесін алсаң жаман болмайсың. Міне бізде үлкеннің тәрбиесін алдым, мен осы 19-ымда келдім, атаң екеуміз бірігіп, содан келесі алғаннан малға шықтық, мал бақтық. Осы жерде осы сапқозымыз мал шаруашылығы екен. Сол мал шаруашылыққа кіріп, сол малға бағып, мал бақтық. Тауға бар десе тауға барамыз, ойға бар десе ойға барамыз. Қайда бар десе барамыз енді. Сартоғым деген жер осыдан 2-3 шақырым тұрады, құм. Сол құмға барып қыстап шығамыз. Сол жақта жаңа сексеуіл деген отын болады екен. Сол сексеуіл жағамыз. Оны өзіміз бұтап арқалап келеміз. Мына жігіттеріміз ол кезде селкілдеп бір-бір атырып қойдай деп малға шығып кетеді. Қыздарды жаңағы әлгі құрақ-құрау, кестетігеу, нан илеу, тамақ жасау ғой қыздың міндеті. Со тамаққа үйретемін. Соларға үйреніп, үйреткенімді үйреніп жатыр енді. Бір жерге тұрмыс құрып, мен құсап кетіп қаласыңдар кейін үлкейгеннен кейін. Со барғаннан кейін ойбай, көрген сіздің баласы ай дегізбе. Ең кіші кенже балам қолымда. Сол келінім осы бір бейін сапқоз деген сапқоздың қызы еді. Сол баланы келін қылып алдым. Сонда жаңа балам бүйтіпті. Әй енді менімен үйленетін болсаң, мен шешеме көнсең болды, маған көнгенің депті. Жаңағы балам. Менің шешемнің ашуы кішкене қаттылау өзі деген орнатады барлық елге. Сол кісінің тілін алсаң, маған әйел боласың депті.
сол келгенден жаман эмес, сол келинимден айналайын энди. Сол келгенден сол куптап жаңа жигитине де үндөмөйдү, баарымызга да үндөмөйдү. Көп сөйлөсөң де баары бир сол сөйлөгөн адам өзү жеңет экен дейт. Келин айтканы. Сиз жеңет экенсиз. Сиздин мына сизден тууган мына балаңыз мага бир эки сөздү бастырмайды дейди. Бир сөз айтсам, мына сөзүң дурус, мына сөзүң бурус дейди. Согусуну дурус болады. Согусаганда энди сиздин акылыңыз менен жүрдүм деди. Сол акылыбыз менен жүрүп мен 19 жыл болду келин болуп өсөскө. Жаңа калгы молданын окууну окуп аткан сомаламдан туулган келин балам, немере балам. Энди сол тарбияны алганы сол го энди. Тарбияны алып атасына бир ауыз айткан тарбиясынан чыкпай 11-ди бүтүрсеп мына окууга кетти. Сол келин багып жатыр мени. Өрөн кейин эки кыз бар. Сол кыз ана улдан кейин эки кыз. Сол эки кыз жаңа тарбиямда урсам ашсам алаканымда жумсам жоромда дейди казактар. Согусагандай жаңагы урсам да жарайт апа. Урсам да жарайт апа. Үйрөн. Үйрөндө жийрен деген. Ана чечең кандай эңбек иштеп атыр? Бизди калай күтүп атыр? Келген конагын калай күтөт? Осы тамактын баары сол келиндин колунан чыгып жатыр мине. Ана нанды да пиширетин сол, тамакты да жасайтын сол, баарын келтиретин. Келмеген жерин келгенде кичкене келди 17 жашында келди ондо бүтүрсеп. Келмеген жерлерин кичкене келди, эй балам, мына жериң былай деп койсоң, бирдемде кагып алат. Атамыздын конагы көп, кисиге келдим деп кеттим, кисиге биз жасынан осы үйгө келгенден соң конак күткөн адамбыз. Неше бастык, неше осы кисилердин баарын күтүп мал багып жүргөндө талай конак күткөнбүз. Одан бери карай да мен бусун молда болдум, молда болуп калып бери карай мине жылына осы күсүн молда карияларын бир күтөмүз, аулдун үлкөндөрүн бир күтөмүз дегенде күтөтүн адам көп энди. 10 күндө бир конак күтөм деп отурмун го энди. 10 күндө бир конак. Сонун баарына жаңа чапып калайтын жаңа келиним. Ол келиним рахмет. Осунун баарына жайгап энесинин үлгүсүн алган. Эндиги келиндер сол сыяктуу энелеринин үлгүсүн алып, сонун тәрбиесинде жүрсүн. Сендерге да рахмет жандар мине келип құрметтеп аталарыңды кәр дегенде бір енді марқа айтып кетейік деп міне келіп бізді қуантып жатырсыңдар. Есік ашық келіп кетіп тұрыңдар. Міне үй осы Қарай ауылының үлкен мешітінің жанында, үлкен жолдың бойында қашан да болса қонағымызсыздар. Ал, жақсы ата. Алла разы болсын. Сендерге де Алла разы болсын. Сізді ақсақалға да, отбасыға да рахмет. Біз сияқты 80-нен асып немерел, шөмерел, балашан, қызыңдарға Алла нәсіп етсін. Рахмет. Ау жол берсін, аман болыңдар. Жақсы ата. Ассаламу алейкум. Сау болыңыз. Жақсы ата. Апа жақсы сау болыңыз. Ауызы абыройлы болғаны. Жақсы. Міне, біз бұл шаңырақтан, қара шаңырақтың қасиетін, қадірлі ақсақалдың өсиетін көрдік. Құрметті ағайын, сіздің шаңырағыңызда осы біздің берекелі шаңырақ бағдарламасы баруға нәсіп болсын. Ол үшін отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.